Хабарымызды спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Аймағымызда ұлттық спортқа өз дәрежесінде көңіл бөлінбей келеді. Себебі бұрынғы облыстық ұлттық спорт мектебі қалалық спорт бөлімінің қарамағына берілген. Алайда барлық өңірдегі іс-шараларды осы Қайрат ұлттық спорт мектебі ұйымдастырады. Оған қоса республикада тек Қарағандыда ғана ипподром жоқ. Кезінде қалалық әкімдік ипподромды салуға жерін белгілеп, арнайы жоспар жасалған. Ал кейін басшылар ауысқан соң ол жоба сол бетінде қалып қойды. Егер тиісті мерзімде спорт алаңына құрылыс жүргізілмесе, үкімет ол жерді қайталып қоюы мүмкін. Қазақтар бала кезден аттың құлағында ойнап өскен. Алайда халықаралық ат жарыстарында еліміздің шабандоздарының жүлде алып жатқанын көре бермейміз. Қала әкімдігінің қолдауымен әзірге Қайрат ұлттық спорт мектебіне жөндеу жұмыстары жүргізілген. Атбегілердің айтуынша, елімізде Қарағандыда ғана ипподром жоқ. Басқа барлық облыстарда өздерінің ипподромы бар. Аттар жарысқа барғанда арнайы орындарда дайындалып үйренбегендіктен жарыс алаңының заңдылықтарын сақтай бермейді, дейді Қайрат ұлттық спорт мектебінің өкілдері. Ипподромды 20 сантиметр құм, 20 сантиметр құм ол ат шапқан кезде, оның сосын анау 220 круг бар, 3-те 2 круг бар әркімде. Оның повороттары бар, оңға солға аттың бұрылатын повороттары бар. Сол повороттарға кірмей тіке шауып кететін аттар бар бізде. Ол өйткені ауылда бәйгі береді, сол бәйгімен шауып жүрген аттар. Сонымен қатар Қайрат мектебінің аттары таситын арнайы көлігі де жоқ. Кейбір атбегілер өздері көліктерімен өз аттарын алып барады. Жарыстарға көбіне КамАЗ көліктерін жалдап тасымалданады. Кейде көкпардың аттары қазандықтан секіріп үйренгендіктен жолда көліктен секіріп кеткен жағдайлар да кездескен. Облыстағы барлық спорттық шараларды Қайрат ұлттық ат спорт ұйымдастырады. Бүгінде облыстық ұлттық спорт федерациясы қоғамдық бірлестік ретінде құрылған. 2013 жылы олимпиадаға кірмейтін спорт түрлері облыстық басқармадан шеттетілген. Сондықтан өңірдегі ұлттық спорттық шараларды ұйымдастыруға облыстан қаражат бөлінбейді, тек қалалық деңгейде ғана қаржы қарастырылады. Ұлттық және ат спорт түрлері бойынша Қайрат мектебі Қарағанды қаласының дене шынықтыру және спорт бөліміне берілу себебі ол мемлекет басшысының үкіміне сәйкес берілді. Бүгінде елімізде тоғызқұмалақ, көкпар, аударыспақ, саятшылық сияқты ұлттық спорттың 8 түрі қалыптасқан. Ал осындай ат спорт ойындарын өткізетін ұлттық спорт мектебінің жері қысқарып қалған. Мектепке тиісті жер телімі кезінде жекеменшік мекемелердің иелігіне өтіп кеткен. Сол себепті ол орында ат жарыстан өзге ат үстіндегі ойындарды ұйымдастыруда қиындық тудыруда. Көкпарға 12 адам қатысатын болса, ол жерде 4 адам екіге бөлініп қана сайыс алады. Егер бұрынғы жер телімі қайтарылса, сол жерде ұлттық спорт ойындарын өз дәрежесінде өткізуге де мүмкіндік тумақ. Қайрат ұлттық спорт мектебінде жалпы 45 жұмыскер, 400-ге жуық бала оқиды. Осынау мектептің және облыстық ұлттық спорт федерациясының қолдауымен соңғы жылдары өңірдегі аталмыш спорт дамып келеді. Бүгінде ат спортынан 3 адам, 9-құмалақтан 2 адам ұлттық құрамаға енген. Көкпар, 9-құмалақ, аударыспақ, жамбату, теңгелу сияқты спорт түрлерінен жерлестеріміз жақсы көрсеткіш көрсетуде. Қазіргі таңда сансыз қиындықтарға қарамай айтулы жарыстардан жүлде алып жүрген осынау азаматтардың еңбегі шынайы ерлік болар. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.